Жақында Алматыда Алматы марафоны 2017 атты ауқымды шара өтті. Осымен 6-шы рет өткізіліп отырған марафонға әлемнің 38 елінен 13 мың адам қатысып, әр түрлі қашықтыққа жүгіруден күштерін сынады. Аталған марафон Орталық Азиядағы ең ауқымды қайырымдылық шарасы саналады. Дәстүрлі марафон таңғы 8:00-де бірінші президент паркінен бастау алды. Оған 13 мың адам қатысты. Нақтырақ айтсақ, марафоншылар 3, 10, 21 және 42 шақырымдарға жарысты. Сондай-ақ 5 шақырымға созылатын скандинавтық жүріс түрінен де сайысқа түскендердің қарасы көп болды. Марафонда бірінші рет қатысып отырмын. Өте ұнады. Өте қайтсам болады. 10 километрге жүгірдім. Қиын болады деп ойда болдым, бірақ жеңіл болды өзіме. Біз Қырғызстаннан келіп қатысып жатамыз марафонға. Ысык-Көлден келдім, 10 километрге қатыстық. Марафон аябай жоғарғы деңгейде өтіп жатады. Азамат қазақ туысқандары бардығы ең жақсы маңайда болып жатады. Осы жыл кішкене қиынырақ болды, себебі көп болды, тренировка жасамағалы. Алдыңғы жылда жүгірдік осы банктың атынан. Осындай жасап отқан дұрыс. Осы жыл қиын болды. Себебі жұмыста отыра беріп, жүгірмегелі көп болды. Алматыда осымен 6-шы рет өткізіліп отырған қайырымдылық марафонына қатысушылар саны бұрынғыдан тіпті де арта түскен. Қатысушылардың басым бөлігі кәсіби спортшылар емес, көпшілігі марафонға қызығушылығы бар, өзінің денесін шынықтыру үшін қатысатындар. Қайырлы күн, құрметті алматылықтар. Бүгін біз 6-шы Алматы марафонын жүгіріп шықтық. Отбасымызбен қызым екеміз. Мен өзім 10 шақырым жүгіріп шықтым. Әрине қорқыныш болды, бірақ өзіме деген сенім жақсы болу. Бұл марафонның ұраны бірінші бол дейді ғой, батыл бол дейді. Сол сияқты батылдық танытып, бүгін 10 шақырым жүгіріп шықтым. Сондықтан осында көріп жатырмыз, қалауатты өмір салтын қолдап жатқан алматылықтар көп екен, үлкен компаниялар. Сондықтан осындай тәуекел етіп бүгін жүгіріп шықтық. Болашақта денсаулығымыз болса, осы жылда осы жүгіремін деген жоспардамын. Мен 3 шақырымға жүгірдім, 15 минут жүгірдім. Бірақ маған мен қорқыныш болды. Мен бірінші рет жүгіріп жатырмын. Маған өте ұнады. Келесі жылы тағы да келем. 22 шақырымға жүгіруден марафонға қатыстым. Өте тартысты жарыс болды. Таңғы 6-да тұрып жүгіруге қатысқан халықты бұрын-соңды көрмеген екенмін. Шынында да өте ауқымды шараға айналыпты. Адам Адамдардың салауатты өмір салтын ұстануға деген талпынысы қуантарлық жайт. Қала әкімшілігі де бұл шарадан қалыс қалып жатқан жоқ. Керек кезде жолдарды жауып, спортшыларға жағдай жасауда. Марафон басталар алдында түрлі компаниялар, фирмалар, университеттер, қоғамдық бірлестіктер өздерінің акцияларын өткізіп, командаларын таныстырды. Осылайша игі дәстүрге айналған бұл марафонның ауқымы жыл санап кеңейе бермек. Айдос Ақмырза, Әділет Рахметолла, Асыл Арна.